Қазақ мүшел жасты қалай жіктеген? Мүшел жастың қасиеті мен ерекшеліктері қандай? Бүгін осы жайында әңгімелесеміз. Армысыз қымбатты көрермен, Жетісу арнасының тікелей эфирінде отбасылық өмірдің қыры мен сырына арналған сыралғы хабары. Бүгінгі тақырыбымыз мүшел жас деп аталады. Хабарласыңыздар. Байланыс нөміріміз әдеттегідей 41757, қала коды 872282 екенін естеріңізге саламыз. Олай болса, бүгінгі студияның құрметті қонақтарымен таныстыра өтейін. 19-шы Мағжан Жұмабаев атындағы мектеп гимназиясының тарих пәнінің мұғалімі Нұрфазила Сатылханқызы және де Ескелді ауданының бас имамы Мұхаммед Ордабайұлы. Студиямызға қош келдіңіздер. Рахмет. Енді жаңа жоғарыда айтқандай, бүгінгі тақырыбымыз мүшел жас деп аталады. Иә, Нұрфазила апай, ең алғашқы сұрақты өзіңізден бастағым келіп отыр. Жалпы мүшел дегеніміз не? Соған кеңінен тоқтала өтсек. Енді бұл мүшел деген қазақ қоғамында қазақ халқының адам жасын есептеу үлгісі деп атайды. Осыған байланысты деректер өте ертеден бастау алған. Ол сонау күлтегін ескерткішінен бастап, жаңағы ғұлама ғалымдар Мұхаммед Хайдар Дулатидің еңбектерінде де, Шоқан Уәлихановтың еңбектерінде де осы мүшел жас және жыл санау деген өзі бір-біріменен астарласып жатады. Ол жыл санауға жаңағы 13 жас алғашқы жаңағы балиғатқа толған ер жете бастау кезеңі дейді, яғни бұл бір мүшелге толған кезеңді 13 жас деп атайды. Негізінде біздің жыл санауымызға келетін болсақ, ол жерде 12 жыл бар ғой, а бірақ 13-ге келген кезде бірінші мүшел деп есептелінетті. Кейінгі мүшелдер сол 13 жаңағы өзі келген жылға қайта айналып келген кезде соған 12 айды қосып отырған. Ол енді ертедегі қазақ қоғамында бір жасқа дейінгі балаға мысалы атта қоймаған, ол бала ары қарай өмір сүре ме деген сияқты енді. Ол кездерде аурулар да көп болған, сондайға байланысты енді ол ертеден келе жатқан тәңірлік сенімге де байланысты болған. Бала бір жасқа келгенше оның жаңағы аты да қойылмаған, ол тарихта белгілі ғой. Мысалы Абылай ханның өзіне кезінде жаңа Сабалақ деген ат, я болмаса Қабанбай батырдың да аттары бар, иә, жаңағы. Сондықтан осындай нәрселермен де байланыстыруға болады. Енді мүшел жасты бөліп қарайтын болсақ, жаңағы 13 жас деген бұл ер жете бастау кезеңі дейді баланың. Бұл кездегі 13 жасқа толған балаларды жаңағы қазақ қоғамында оны құрмет тұтып, жаңағы қастерлеп, тойлап, ер жетті деп, иә, оған ол ер балаларға мысалы қозбағар деген сияқты сондай атау беріп, оларға жауапкершілік жүктеген, жаңағы есін жейсін деген сияқты қылып. Одан кейін осы кезең балалық шақтан ересек жасқа өту кезеңі дейді. Дәл осы 13 жаста. 13 жас, иә. 13 жаста да өзі қазақ қоғамында 13 жаста отау иесі деген де бар ғой. Оның барлығы тегін айтылмаған. Сондықтан бұл жаңағы жас баланың өзіне өзі сенім артатындай, жауапкершілікті сезінетіндей жасқа келгенін көрсетеді. Одан кейінгі 25 жас. Бұл нағыз жаңағы жігіттік жас, жігіттіктің алғашқы сатысы деп аталынады. 25 дегеніміз екінші мүшел. Иә, бұл екінші мүшел. Жалпы өзі 8 мүшел бар ғой, 9 мүшел. Яғни әрбір неге, жаңа 97-ге дейінгі ме? 97-ге дейінгі жас қалжырау кезеңі дейді ғой. Одан кейін енді 9 мүшел 109 жас дейді енді. Ол 109 жасқа келген адамдарды, мысалы, аталарды өте керемет құрмет тұтады, аналарды да солай, олардың өздерінің жаңағы аттары бар, мысалы, аталатын. Енді екінші мүшел 25 десек, үшінші мүшел бұл 37 жас екен. Жалпы қазақ қоғамында осы 37 менен 49 төртінші мүшел екеуіне көп көңіл бөлген. Өйткені бұл кездерде енді 37 деген ақыл тоқтатып, жаңағы 25 деген нағыз қанның қызып тұрған кезі бұл. Содан енді 37-ге келген кезде жанұясы да бекіп, жаңағы жан жағына қарап, ісіне өзі жауап беретіндей болып толысқан шақтары ғой. Сол кезде 37 осы мүшелменен одан кейінгі жаңа 49-ды өте қауіпті деп есептеген ғой. Енді оның да өзіндік
сырлар бар шығар, үйткені ол кезде мүшелге, әрбір мүшелге келгенде адамда барлық жағынан өзгеріс болады. Мысалы, жа, бірінші мүшел 13 десек, 13-ке келген ер баланың бойында да, қыз баланың бойында да өзгерістер болады. Ол тек қана жаңағы әлеуметтік жағдайға байланысты емес, ол физиологиялық жағынан да өзгеріске ұшырайды осы кездері. Сол сияқты әрбір мүшелдің өзіндік сыры бар. Нұрфазила апай, қараңызшы, мысалы, осы мүшелге аса мән бермейтін де адамдар болады. Мысалы, ол кезде, сіз жаңа айтып өттіңіз ғой, адамның бойында бір өзгеріс, кәдімгідей бір өзгеріс болады деп. Мысалы, мүшелге сенбейтін, ол жай ғана жас деп өтіп кете беретін, мән бермейтін адамдар да бар ғой. Болады, иә, қоғамда. Ондай адамдар да болады ғой енді. Көбінесе енді бұл ауылды жерлерде көбінесе осы мүшелге мән беретіні. Өйткені әлгі мүшел жасты екен, адам өмірден қайтқанда. Сіз өзіңіз бұндай уақытта өзіңіз мән бересіз бе? Мән беремін. Мен осының ішінде өз басымнан өткен, мысалы 49-ға келген кезде, әлі қазақта не бар ғой, өзінің жақсы көретін нәрсесін ырымдап сол кезде береді деп рас, мен өзімнің жақсы көретін нәрсемді өзімнің жақын. Рахмет, Нұрфазила апай. Мұхаммед Мырзадан сұрайықшы, жалпы, аға, мүшел дегеніміз не, шариғатта бұл жайында не айтады? Жалпы дінімізде енді мүшел деп арнайы бөлініп, адамның мүшел жасына немесе осынша уақытына деген арнайы бір шариғатта қойылған талаптар немесе негіздер жоқ. Бірақ мен осы мүшел турасында айтылғаннан кейін деректерге қарап көрсек, мүшел жалпы жаңа айтыпсыз ғой, 12 жыл айланып келген екен. Бірақ Алла Тағала Құранда мынандай нәрсе айтады. Біз аспан мен жерді жаратқанда инна иддата шуһур индаллаһ 12 шаһран деп айтады. Аспан мен жерді жаратқан кезде біз 12 айды жараттық деп айтады. Сол 12 ай аспан мен жер жаратылған күннен бастап бар еді деп айды айтады. Мүшелді енді жаңа кешегі түркі даласында деп айта алмайтықшы. Тек бұл біздің ұлттағаны емес қой, басқа ұлттарда да жаңа мүшел жаспенен есептейтіндер көп екен. Сонда бұлар осы түркі халықтары жаңағы Құранға негізделе отырып, осы 12-ке негізделе отырып, 12 айдан кейін 12 жылды адамның өмірлерін бөлген болу керек. Екінші бір жағынан бар, ол мысалы жалпы мүшелде, мысалы жаңа бөлген нелеріне қарап отыратын болсақ, 12 жас деп айтайық, мысалы. Адамның ең бірінші кезеңі, өмірінің басталғанының алғашқы кезеңі. Шариғатта бұны балиғат жасы деп айтады. Шариғат тілінде ше. Ислам терминінде балиғат деп, балаға араб тілінде толу деген сөз. Толу, жету деген мағыналарды білдіреді. Яғни сәбидік кезеңді артқа қалдырып, сәбидіктенен жаңа адам өмірін алғаш қадам басқан. Ал адамның сұралатын кезеңі де жаңағы есеп дейді ғой енді. Қияметтерден Алланың алдында сұралатын кезеңі де балиғат жасынан келеді. Бірақ балиғат жасы арнайы 12 жас немесе 8 жас немесе 5 жас немесе 10 жас деп айтылмаған. Бірақ осынша уақытқа әр адам әртүрлі деңгейде балиғатқа толуы мүмкін. Бірақ сол 12-нің арғы бергі жағы. Өйткені Пайғамбар сасамның әдемі бір хадисі келеді. Балаларыңды намазға бұйырыңдар. Егер 10 жасқа дейін бұйырғанда ол бала сол намаздарын өтіп жүре алмайтын болса, Алланың алдында бұйрықтарын өтіп жүре алмаса, онда жататын орындарын бөліңдер дейді. Ұл бала мен қыз баланың ше. Қалай тәртіптерін көрсетіп жатыр ғой енді. Сосын оны тәрбие мақсатында жаңағы кішкентай соғып қойыңдар, оны түзеу мақсатында соқ дегенде мынандай қан шығарып соғу деген емес, кәдімгідей оны оқыңдар деген сияқты соған алып келіңдер дейді. Енді бұл да не нәрсені көрсетеді десін болсаңыз, яғни адам алғашқы жаңағы сіз айтып отырған 13 жас кезеңіне дейін біз бірінші адамның ең алғаш қалыптасып жатқаны ғой. Сол 13 жаста жақсы қалыптастырсақ кез келген баланышы 13 жасқа дейін. Өйткені бұл турасында көптеген жаңа мәселелер бар. Өйткені бір әйел кісі келіп жаңа айтады ғой, Пайғамбар сасамға айтылған уақиға дейді, Абу Ханифаға айтылған болсын, жаңа балам 6 ай болды, 6 ай нәресте дүниеге келген не деп айтады, немесе ішімде 6 ай болды, құрсақ көтеріп жатырмын, мен қай кезден бастап баламды жақсылап тәрбиелесем дегенде сен 6 ай кешігіп қапсың деп айтады. Яғни қазақ даласында да бір жақсы үрдіс, 13 жасқа дейін әдемі тәрбие беру керек, өмірін қалыптастыру керек, көрімшілді деп бөліп қойған. Сөзіңіз аузыңызда, бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен. Саламатсыз ба көрермен, сіз тікелей эфирдесіз. Өкінішке орай байланысымыз үзіліп кеткен сияқты, көрерменіміз тағы да хабарласа жатар. Мұхаммед мырза, сол бір мүшелге деп мен ойлаймын, кешегі даналарымыз, ұлыларымыз жаңа өзіңіз айтқан сияқты адам өмірін алғашқы бір мүшел, алғашқы 12 жылдық ол өз-өзінен зая кетіп қалмасын. Өйткені қазақтың даналық сөздеріне қарап отырсаңыз бүйтіп айтады екен,
15-де отау иесі деген сөз бар екен. Я мысалы 13-де отау иесі деп жатады. Міне, бұлардың барлығы 13 жасында ол бірінші мүшелінде ол кемелдену керек. Адам аға, ой, маған әлі ерте деп ана 20 жасына дейін немесе 18 жасына дейін өз-өзін бос белбеудікке, өз-өзін жалқаулыққа, бойкүйездікке салдырып, әлі бала ғой деп жүргізе бермеу керек. Сол 13 жастың ішінде ол қалыптасу керек. Деген қазақ даласында бір жазылмаған қағида қалдырған ғой деп ойлаймын. Енді қазіргі таңда 13 отау иесі деген қазір бізде сақталмады ау, иә, осы уақытқа. Дәл қазір сөзімізге тұздық болар бір бейне сюжетке кезек берейік, одан кейін сұхбатымызды жалғаймыз. Адамның жасын есептеу үлгісін мүшел жас дейді. Алғашқы мүшел 13 жас. Одан кейін 12 жылды қосып отырып, әрі қарай маңызды кезеңдерге бөліп есептеген. Бұл уақытта адамның өзіне тән ерекшеліктері мен болмысы қалыптасады. Халқымыз адам кемелденген сайын қауіпте көп болады деп есептейді. Сол себепті мүшел жастан аман өту үшін садақа беріп, жақсы көретін киім кешектерін өзгеге үлестіріп жатады. Мен 13 жасқа толам, яғни мүшел жас, садақа беру керек. Мамандар 13 пен 37 жасты қауіпті кезеңге жатқызады. 13 жас адамның балалықтан ересектік шаққа дейінгі кезеңі. Бұл уақытта ер баланың дауысы өзгеріп, қыз баланың дене бітімі толса бастайды. Ал 37 жасында адам жетістікке жетіп, жеке тұлға ретінде қалыптасады. Сол себепті үлкендер сырт көздің соғынан сақтанғаны жөн деп есептейді. Сонымен, мүшел жасқа ерекше ден қою түркі халықтарына ортақ түсінік. Бұл ертеден қалыптасқан наным сенім болғанымен, ислам дінінде ол жайлы ешқандай негіз жоқ. Десекте, оған қатысты сенімдерді алға тартып, ырым тыйымдарды ұстану-ұстанбау әркімнің өз еркінде. Ардақты ағайын, хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Сұралғының бүгінгі тақырыбы мүшел жас деп аталады. Бізге хабарласыңыздар. Байланыс нөміріміз 40-17-57. Енді жалпы айтып жатырмыз ғой, мүшел жас, иә, жаңа өзіңізде бір сөзіңізде айтып кеттіңіз. Ұнайтын бір затты беру керек. Осыны кеңінен түсіндіре кетейікші. Мысалы, бұл жаңағы салтқа, не болмаса жаңағы дүниеге біреу сенуі мүмкін, біреу сенбейді. Мен оған сенбеймін дейтіндер де бар. Осыны түсіндіре кетсеңіздер. Енді рас, бұған көпсі сенбеуі де мүмкін, ал кейбір сенетіндер сондай ырым. Бұл енді қазақ қоғамындағы ырым салт дәстүрге байланысты деп айтуға болады. Жаңағы кейбіреулер айтып жатады, өзіне ұнамаған заттарын садақа ретінде береді деп. Мен түсінігімше ол дұрыс емес сияқты. Нұрфазил апай, кешіріңіз, сөзіңізді бөлейін. Бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен. Саламатсыз ба? Сұрағы бағдарламасының мына мүшел жастың өз ойымды қосайын деп. Саламатсыз ба? Мархабат, тыңдап отырмыз. Адамның жасы ескел дауынан бақтылай ауынан жәуре апайларымыз. Мүшел жас, адамның жасы ол мүшел жасқа бөлінеді. 13 жас бірінші мүшел жас, ер жете бастау жасы. Екінші мүшел жас 25 жас, жігіттік шақ. Үшінші мүшел 37 жас, ақыл тоқтату жасы. Төртінші мүшел 49 жас, орта жас. Бесінші мүшел 61 жас, орта жасқа бөлінеді. Иә, көрермен, оны жаңа біздің студия қонағымыз Нұрфазила апай айтып кетті. Иә, 73 жас. Ол мүшелге бөлінеді ғой, ең соңғы жағы 9-шы мүшел 109 жас, шөп-шөп сүйу жасы, 10-шы мүшел 121 жас, немене сүйу жас дейді. Сұрағыңыз бар ма басқа да? Сұрағым жоқ. Осыны айтайын дедіңіз. Ойын білдірейін деген жаңа сіздер ашып көріп отыр. Ал мынадай дүниеге қалай қарайсыз? Жаңағы мүшел жасыңда жаңағы ұнайтын затыңды біреуге бер деп айтып жатады. Не болмаса салттарымыз қазақтың бұрыннан жеткен өзің әңгімесі ғой, салт дәстүр ғой. Әр орыс жастан кейін өзің жаңағы бүгіне келіп аллаға рахметіңді білдіріп, ниетіңді білдіріп, бір жасыңды жақсы көретін затыңды біреуге беру. Рахмет, өзіңізді таныстыра өттіңіз ғой, иә? Рахмет, Зәуре апай, алғыс білдіреміз сізге. Нұрфазил апай, жалғастыра беріңіз. Енді осындай нәрселер, мен жаңа өз басымдан өтті деп айттым ғой, менің әлі есімде сол 37-ге келгендегімде. Ол кезде мен осы уақытқа дейін жаңағы қандай іс тындырдым, мысалы
қазақта айтылады ғой, 30-ында орда бұзылған, 40-ында қамал алмайды дейді мысалы. Бұл тегін айтылған нәрсе емес, оның барлығы сол жаңағы 12 жылдың айналып келген кезіндегі адамның өзіне беретін есебі сияқты ғой. Мен қандай жетістікке жеттім деген сияқты. Соған бір жаңағы рахмет ретінде, иә, садақа ретінде бересің. Нұрфазила апай, кешіріңізші, тағы сөзіңізді бөлейін. Бізге байланысқа шыққан тағы бір көрерменіміз бар екен. Саламатсыз ба? Енді қадірменді мына тележүргізуші, бүгінгі сіздің мүшел жас туралы хабарыңыз өте мағыналы, өте маңызды. Себебі қай жаста болса да, жас болсын, жас келген адам болсын, жан жағына қарап, өзінің қай деңгейінде, қай кезде жүргенін бағдарлауға көмектеседі. Енді салт-дәстүр ретінде қарастырып жатырмыз. Бірақ менің қосып айтайын дегенім, мына арифметикалық прогрессияның формуласына сәйкес келеді. Сондықтан сіздер тек қана дәстүрмен шектелмей, ырым-сырыммен шектелмей, халықтың іліміне де мән берсеңіздер. Рахмет. Рахмет, өзіңізді таныстыра өтсеңіз, көрермен. Есіміңіз кім? Байланысымыз үзіліп кеткен сияқты. Нұрфазила апай, жалғастыра беріңіз. Енді жаңа бұл кісі арифметикалық жыл саны неге сандарға байланысты деп айтып кетті ғой. Ол енді бізде де жаңаға 12 жыл мысалы. 12 жылдың өзінің, әрбір жылдың өзінің жетістігі бар ғой мысалы. Кейбір мен тарихқа қарай бұрып әкелетін болсам, мысалы, бұл жылдарда бізде ертеде жыл санау кезінде, мысалы, өтіп кеткен оқиғаларды қай кезде болғанын білмейді. Сондықтан алғашқы кезде жаңағы түрік халқынан даяңыз бар ғой. Бастан өткен оқиғаларды қай кезде өткенін білмейді, соны білу үшін жаңағы неден аңдарды үлкен бір өзеннен өткіземіз. Сол жерде жаңағы 12 аң өтіп шыққан. Соның біріншісі тышқан екен деген сияқты жаңағы аңыз бар. Яғни одан кейін тағы да мысалы аңыз ертегілерде бар. Түйе мойнына сеніп тұрған кезде тышқан оның бірінші көріп, несіне шығып, құлағына шығып, күнді бірінші көріп, содан жыл санау тышқаннан басталады деген. Жалпы жыл санау тышқан жылынан басталады ғой. Енді осы жаңағы арифметикалық жағдайларға әкелетін болсақ, сандарға қарай, ол тарихта да көп. Мысалы, осы жылдарменен салыстыратын болсақ, мысалы, Ахмешін жылы деген бар. Оның 1923 жыл деп біз кейін кезде айтамыз, ал ертеде өзіміз мысалы ата-апаларымызды көрдік қой, сонда мешін жылы болған, ол анау қоян жылы еді деген сияқты айтып отыратын. Сонда кейбір мысалы үлкен кісілер сол кездерде өздерінің туған жылдарын кәдімгідей арифметикалық цифрмен айта алмайтын. Олар жаңағы дай немен атауға байланысты айтатын. Сол сияқты Ахмешін жылы дейді, сосынна тышқан жылы қазақ тарихында өте ауыр жылдар болған. Ол анау 1867-68 жылдардағы қазақ даласындағы отарлау жүйесіне байланысты да сол кездерде жаған жұт болып, қардың қалың жауғаны. Мен бір естелік оқыдым осы деректерді жинаған кезде. Сонда мынандай қатты жұт болған кезде дейді осы тышқан жылы. Жаңағы 500 қойы бар екенде, бұл 91-92 жылдарға келеді ғой деймін. Сол 500 қойдан дейді, менің әкем дейді, 400 қойды аман есен алып қалды дейді. Сонда қалай алып қалған? Атпенен, енді жердің бәрін жан жұт болғанда қалың қардың үстін мұз басып тастайды ғой. Ол жерден жүру мүмкін емес. Сонда Бәленбай жерге дейін жаңағы тауға қарай дейді, қарағайға қарай жалғыз адамдық жол салды дейді. Немен кесіп отырып, сол кезде жол салды да, соған мені дейді жаңағы қойдың алдына шығарды да, бір бума шөп берді дейді. Сол шөпті мен жаңағы жалғыз аяқ жолменен алып келе жатқаным есімде дейді. Сол кезде жаңа баланың қолы үсіп кеткен ғой, жас бала енді. Сонда әкесі жаңағы біз қарағайға жеткенде дейді, қойдың арты қорадан шығып жатты дейді. Яғни қойлар жаңа бірінің артымен бірі. Сөйтіп аман сақтап қалғанда 400 қойды сақтап қалған екен. Бұл да мысалы сол жылдарменен жаңағындай байланыстылығы бар деп айтамыз. Я болмаса тарихтағы тұлғалардың туған жылдарына да келуге болады. Тіптен туған күндеріне де
әрқайсының өзінде ерекшеліктері болады деп айтады ғой. Жаңағы, мысалы, одан кейін 13 жасында Абай өзінің керемет шығармасын жазды десе, онымен де байланыстыруға болады. Иә, олай да байланыстыруға болады. Енді Нұрфазила апай, рахмет сізге. Енді Мұхаммед ағадан сұрайықшы. Аға, жалпы айтыңызшы, бір затыңды бер, ұнайтын затыңды беру деген мысалы қалай түсіндіріледі? Жалпы шариғаттан негізі бұл мүшел жас, жалпы жастарға байланысты көзқарасты ғалымдар былай деп те айтқан екен. Бұны бөліп қарағанда бірінші есептік жүйе жағынан алып айтқанда 13 мысалы жаңа балиғат жасына толған кезеңдер деген сияқты. Одан кейін кезеңдер жаңа адамның шыңдалатын кезеңі деді. Екінші бір мәселе, ол мүшелі жасқа толғанда адам өзінің бір нәрсесін беру керек. Жалпы шариғатта мынандай зат бар. Садақа бәлені кетіреді, өмірдің берекеттендіреді деген хадистер пайғамбарымыз. Мысалы садақа, кәдімгі садақа. Ал енді соны адам баласы үнемі жасап жүрсін, өйткені әрбір адамға сен бер, сен бер деп ешкім айтып жүре алмайды ғой. Сол үшін қазақ даласында әр нәрсені біздің бабаларымыз кеше бұл дінді біздің немізге сіңіру үшін, жан дүниемізге сіңіру үшін осындай қылып жасап қойған. Мысалы кейбір нәрселер қонақ, мысалы алыстан қонақ келсе оған қонақ кәде жасалуы, бұның бәрі қонақты құдайындай күту, бұл шариғаттан алынған заттар. Мысалы ата ананы құрметтеу, бұл да шариғаттан алынған. Сол сияқты садақаны әрбір адам жасап жүру үшін не істейтін деді, жаңағы біздің бабаларымыз алдыда адамдар мүшел жасына толған енді үнемі беріп отыра алмау мүмкін бе? Мүшел жасына толған кезде бермесең болмайды, жақсы бір затыңды беруің керексің деген сияқты етіп қойды. Ал оның хадиске қандай қатысы бар десең, садақа өмірді ұзартады, бәлені кетіреді деген пайғамбарымыз хадисі бар. Сол хадисті жаңағы өмірінде келтірсін деп, ол тым болмаса адам өзін ұстап үнемі жасай алмаса да тым болмаса бір 13 жылда бір рет жасасын бір жақсылығын деген сияқты өзінің атынан. Өйткені мынандай нәрсе бар шариғатта, ең алғаш бала дүниеге келе қалған кезде ақиқа деген құрбандық бар. Бала дүниеге келгенде оны шалыну керек. Тіпті ғалымдар айтады, егер ақиқадан құрбанның қаны төгілмесе, ол баланың денесінен құрбандық болуы мүмкін. Ертең бір жерге жығылып құлап денесінен қан шығуы мүмкін деген сияқты ғалымдардың айтқан сөздер бар бұған. Кәдімгідей шариғатта орын бар. Бірақ қазіргі таңда ондай ырым жасалмайды ау? Жоқ, жасалады ғой. Бізде қалжа деп кеткен оны. Жаңа айтайын деген сол ғой. Иә, қалжа деп кеткен ғой. Бізде қарасаңыз оны қалжа жемеген жігіт жігітпе деп айтады мысалы. Сол сияқты бұл ақиқа деген құрбандық бар. Бала дүниеге келе қалған кезде оны ұл балаға екі құрбандық, қыз балаға бір құрбандық шалыну керек. Міндетті түрде ол шарт жасалатын. Енді қараңыз, оны бізде әркім жасамайды. Осы несі керек, қалжа жеу керек, қалжа жемеген жігіт жігітпе деп оны қазақтың дәстүріне қарай әкеп сіңірген. Сол сияқты бұл садақаны да беріп тұру керек деген мәселені жаңағы дінімізде, былайша айтқанда, соны бабаларымыз дұрыс жүйеге асырсын деп біздің өмірімізге мүшелге алып келіп қойған. Рахмет Мұхаммед аға. Енді Нұрфазила апай, айтыңызшы, мысалы жыл санауға келетін болсақ, дәл мүшел жаспен сол жыл, мысалы тышқан жылында дүниеге келсең, дәл сол уақытта мүшелге кіре алмайсың. Жоқ, 12 жыл өткеннен кейін келесі жылында. Мысалы кейде мынандай түсінік болып жатады. Мысалы қазір мүшелге кіргендер тышқан жылы дүниеге келген, бірақ олардың туған күндері жаңағыдай келесі жылы. Қазір олар 36-да, мысалы келесі жылы 37-те кіреді. Сонда қалай, жылмен сәйкес келмей қалады ғой. Осыны көбісі түсінбейді. Жаңағы көрермендерге нақтырап түсіндіре кетсеңіз. Енді жыл санауда 12 ай бар ғой. 12 ай бар, иә. 12 ай мысалы айналып келгенде енді оған біріне қосылғанда 13 болмай ма? Ол жаңағы бірінші жасы саналмайды ғой, иә. 13-ке келгендегі алғашқы мүшел. Одан кейін соған енді 12 жылды қосып отырамыз. Сол жаңағы біріншіде ғана 13 жас. Одан кейін соған 12 жылды қосып отырғанда кейде мынандай түсінік болып жатады. 49-да біз мүшелден шықтық деп жатады. Иә, сол осыны түсіндіре кетсеңіздер көрермендер. Ол қате түсінік. 49-да кіреді мүшелге. Ол 50-де шығады. Оның жылы сәйкес келмесе де, мысалы барыс болмаса да ол кіре береді ғой. Иә, түркі халық ол өзінің жылында кіріп, өзінің жылында шықпайды. Өзінің жылында кірсе, келесі жылда шығады. Келесі басқа жылда. Мысалы жаңағы 49-ға келгенде елдер көбінесе айтады ғой, 49 жаста уже шығып кетті мүшелден дейді. Жоқ, ол 49-ға келгенде өзінің туған күнінде кірді, келесі жылы ол содан шығады. Я болмаса 37-де кірді, 38-інде шығады, 25-інде ол мүшелге кірді, 26-сында шығады. Демек, иә, өйткені бізде жалпы шығыс халқында жыл санау 21-ші жаңағы наурыз
күні соңғы күні дейді да, 22-сі уже жаңа күн ғой бізде, жаңару. Осыдан бастап санағанда жаңағындай 12 айды қосып барып, кіреді. Демек, кейбір адамдарға түсіндіре кетейік, қымбатты көрермендер, дәл сол жылы мүшелге кіріп, олан шығып кете алмайсыздар. Басқа жаңағы жыл келсе де, одан мүшелге кіріп шыға берсеңіздер болады деп Нұрфазила апайымыз айтып отыр. Дәл қазір жарнамағы үзілейік, одан кейін жалғастырамыз. Жақсы. Айтпай келген аурудың емін алыстан іздеме. Мықты денсаулықтың құпиясы ұлттық құндылықта. 40 дерттің алдын алатын жаңа саумал өнімі. Бұл неміс технологиясы мен дәстүрдің тамаша үйлесімі. Қабылдауға ыңғайлы капсула түрінде жасалған. Ол иммунитетті күшейтіп, холестеринді азайтады. Қан қысымын реттеп, инсульт пен инфаркттан сақтайды. Гормоналды фонды жақсартып, буын, бауыр, асқазан ауруларының алдын алады. Құрамындағы амин қышқылдары қандағы қанттың деңгейін азайтып, оны сұйылтып айналымын реттейді. Белсіздік пен семіздіктен арылтады. Өкпенің созылмалы аурулары кезінде пайдалы. Тапсырыз бер 8-727-221-0595. Қазақстан бойынша жеткізу тегін. 221-0595. Сау мал. Дерттің шипасын дәстүрден ал. Қымбатты көрермен, хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Бізге хабарласыңыздар, біз сіздерден қоңырау күтудеміз. Енді жалпы айтыңыздаршы, неге мүшел жасты қауіпті деп санайды? Жалпы айтылды ғой, мүшел жасты үшке бөлетін болсақ, біріншісі ол жас санау. 12, 25, 49 деген сияқты. Екіншісі мүшел жасында бір нәрсені беруің керек деген садақаны. Үшіншісі енді осы мәселе дінде қатты қаралған. Өйткені адам баласының өміріне бұл адамның ойынан ғой негізі. Біз нені ойласақ солай. Осы 49 жасында бірден болып қалмайым екен деп ойласаң. Мүшелге келдім деп. Көбісі солай ойлайды, иә? Көп адам сонандай нәрсені шақырады. Өйткені мына дінімізде мынандай нәрсе бар. Адам ішкі жан дүниесіндегі әрбір айтылған нәрсе ол дұға. Сіз 25-ке 30-40 жасында осындай бола ма екен деп үнемі сіз жыл бойы жылдың басып келгеннен ойлай берсеңіз, ол дұғаңыз қабыл болады да, міндетті де соған боласыз да. Мүмкін, Мұхаммед ағай, олай болса жаңағы мүмкін мүшел жастарын алып тастау керек шығар? Жоқ, алып тастай емес. Бұл енді бір жағынан кешегі күнде бізде былайша айтқанда ғылыммен байланыстыра отыра келіп бізге қазақ даласына жаңа есептік жүйені қойып берген ғой былайша айтқанда, сол үшін пайдаланған. Кейінгінен бұны біз ырым тиымға әкеле керек, кейінгінен бұны көтермелеген соншалықты 40 жасқа келсең, 49-ға келсең саған бірдеңе болады екен, ол мүшел ауыр жас деп адамдар кәдімгідей сендіріп адамдардың бәріне үрейді сондай жүректеріне кіргізіп тастайды. Бұл нәрсе дұрыс емес. Шариғаттың өзінде де мынау Абай атамыздың шәкәрімнің бізге таухид деген ілім бар шариғаттың өз бөлімінде. Бұл тек Алладан ғана, Құдайдан ғана болады деген сенім ғой. Бұл оны қазақ даласында кеше бабаларымыздың жүрегіне жақсы сіңірген. 40 жыл 40 күн келсе де ажалды өледі дейді мысалы қарасаң. Сол нәрсенің барлығы бізді сол таухид іліміне шақырады. Бірақ оны қарапайым тілде, түсінікті тілде қылып жаңа жеткізіп отырған ғой. Сондықтан да енді бізде кеше мына осы жыл санау мүшелге байланысты қарап отырсақ, Құранда да бағана көп қарап отырмын негізі. Алла тағала аспан мен жерді жаратқандағы жаратылыстар, мысалы ғалымдар айтады екен, жаңа апайымызға дұрыс айтып жатыр бір жаңа есептік жүйеден қарасаңыз, 12 жылда бір рет күн өз жүйесін айланады екен. Кәдімгі әлемдік астрономия ғалымдарының айтуы бойынша жерде өзгерісін солай 12 жылда айланады екен. Біздің мүшел немізде 12 жылда айланып бітіп, 13 жылда қайтадан қозғалыс басталады екен. Сондықтан кейбір ғалымдар айтқан екен, бұл нәрсе адамның ішкі жан дүниесіне және өміріне де кейде әсер етеді, өйткені әлем айланып отыр ғой, көрдіңіз бе? Сіз өмір сүріп жатқан галактика айланып отыр, бәрі бір-бірімен байланысып жатыр. Адам да кішкентай бір әлемде өз жүйесінде қарасаң. Сондықтан да бұл мәселенің әлбетте адамның өзгерісі болатын шынымен де 12 жылда ол әлем айланған кезде
әлемде қаншама өзгерістер болады екен. Жер-шарда да сонда, галактикада да. Демек, үрейлене бермей, тек қана абай болу керек. Тек қана Алладан жақсылық сұрау керек. Болды мен 49 жасымды. Бірақ сол жастарда жаңа апайымыз бір жақсы сөзді айтып кетті ғой. Әрбір жасына толғанда, мысалы 13 жасқа келгенде отау иесі. Енді дара 25-те мен халықтың алдына шығып сөз сөйлеймін. Біздің бабаларымыз соған қарай ұйымдастырған кеше қарасаңыз, иә, мысалы жаңа Бәлен деген би, мысалы Қазыбек би 20 жасында мынандай мәселені шешкен, немесе кеше Абылай 25-те осындай болған, ел алдына шығып сөз айтқан деген сияқты 20 жаста қазақ халқы соған алып келген негізім шығады. Ал енді 49-да... Барлығы не істеу керек екенін жаспен ақ қойып қойған ғой. 49-дан ары қарай сенің мүшелің 49-да, 49-дан кейін сен ақсақалсың. Бүкіл халық сенің сөзіңді тыңдайтындай, сені ақсақал дейтіндей деңгейге көтерілдің. Ал біз бірақ 49-ға толамыз да әрі үйленіп жүреміз, әлі қорқып карта ойнап отырамыз. Мұхаммед аға, сөзіңіз аузыңызда. Бізге байланысқа шыққан көрермен бар екен. Саламатсыз ба? Қайырлы кеш. Саламатсыз ба? Мен бүгінгі студияның қонақтарына сұрағым бар еді. Тыңдап отырмыз. Жалпы айтып жатады ғой, осы мүшел жасқа келген кезде адам абайлап жүру керек, жаңағы садақа беріп, өзінің жақсы көрген киімдерін өзге адамдарға үлестіріп беру қажет деп айтып жатады ғой енді. Бірақ та жаңа кісі Мұхаммед ағамыз айтып отыр, бұл дінімізде еш негізі жоқ деп. Сонда халқымыз мүше жасты бекерден бекер арымдамаған шығар, енді бұған енді қандай түсінік бере алады екен? Рахмет көрермен. Әлбетте негізі жоқ дегенде бұл мындай зат. Қазақ халқы жалпы дәстүр және дін деген екі ұғым ғой өзі бізде, бабалардан жалғасып келе жатқан. Дінде дегенде ислам дінінде негізі болған заттар ол Құран мен хадиспен бекітіледі. Оны біз шешпейміз, оны пайғамбар да шеше алмайды. Мысалы бір нәрсені дұрыс емес деп айтқан болса, оны тек Алла Тағала өзінің пайғамбарына жіберген кітап арқылы ғана шешіледі. Ал сол Алланың кітабында және пайғамбардың хадистерінде жинақталған негізді ол Құран менен хадис адамның өмірінің бақыты үшін жасалынған заттар ғой. Жалпы ислам сол үшін жасалынған. Ислам бір елдің халифалығын немесе бір нәрсені біреудің өзінің заң саясатын немесе дәстүрін өзіне кіргізу үшін емес, адамзаттың бақыты үшін жаратылған. Оны жаңада сөзіміздің басында да айттық. Мысалы Абай Шәкәрім аталарымыз өзінің қара өлеңдерменен қазаққа әдемі қылып сіңдіріп жүрегіне түсіндіріп берген. Ал негізі мына мүшел дегеннің өзі қайдан келген дегенде, бұл кешегі түрік халықтарының әдетіне, ғұрпына, жыл санау несіне қарай, ол арабтарда да болған, Құранда да бар жыл санау негізі. Ол бізде ғана емес. Бізде, иә, бізде ғана емес. Мысалы арабтарда жаңағы 12 айды санау, бізде мысалы қаңтар, ақпан, қазан, қараша деп санап кетерді мысалы. Сөйтіп санап кетеді болса, араб тілінде Мухаррам, Раббиул Ауал, Раббиул Ахир деп, оларды айларын өзінің жаңағы жүйелік исламның негіздеріне қарай санап кеткен. Бізде мысалы қазақ халқы оны қаңтары деп, жаңағы аттың қаңтарылып тұрғанын айтады екен де, шөп жемей, сондай бір аяздың ең қатты қысып тұрған кезі, ақпан деген екі айдың ауа райының мезгіліне қарай айтып отырған. Сол сияқты бізде мысалы мүшел жастың несін, мәселесін қазақ халқы да мысалы өзінің шариғатта болмаса да дәстүріне қарай, өзінің ыңғайына қарай, 13 жаста бұл балиғат жасына толады, онда ол осылай болсын, жаңағы 25 жаста былай болсын деп өзінің дәстүріне қарай қазақ халқы да оны бейімдеп отырған. Бұл нәрсе мүлдем дінде жоқ деген нәрсе емес. Екінші нәрсе бар, жаңа айттым, садақа өмірді ұзартады дейді. Ал мүшел жасында не істеу керек? Яғни бірінші садақа беру керек, екіншісі жаңағы қауіп қатер болады. Біріншісі дұрыс, садақа беру керек деген нәрсесі. Бірақ екінші мәселе, ойбай қауіп қатер болады екен деп бүкіл халықты үркітіп, адамдарды үрейлендіруге болмайды да осы нәрсе арқылышы. Жаңағы сенің өмірің өте қорқынышты, биыл сен 40-тасың, әлбетте адам кез келген уақытта. Мұхаммед аға, мынандай дүниелер айтылады ғой. Жалпы мүшел жасқа толғанда жалғыз өзі ұзақ сапарға шықпайды, иә? Жаңағы тойлауға болмайды деген сияқты дүниелер айтылады. Мүшел жас тойланбайды деген сияқты. Расымен тойламаймыз ба мүшел жасты? Неге 25-ке толып жатқан жаңағыдай мысалы адамдар тойлап жатады ғой? Мына нәрсені қараңызшы, сіз өмірдің барлық кезеңінде сіз үшін мысалы мүшел емес ол. Бір күн аман есен тұрғаныңыздың өзі қандай үлкен бақыт. Пайғамбарымыздың айтатын бір әдемі хадисі бар. Не деп айтады білесіз бе? Бір адам таңертең денсаулығы орында болып аман есен тұрса, сол күнге жететін азығы өзінің жанында болса, ол адамға дүниенің барлық жақсылығы беріліпті деп айтады. Дін оны адамның өмірін бағаламаса өйтіп айтпас еді пайғамбаршы. Сондықтан да әлбетте ол 25 жасқа толғаныңызда, 40-қа толғаныңызда берекетті тойлаңыз. Оны жаңағы қадіріне жетіңіз, өйткені өмірдің қадіріне жетпеген адамның берекесі жоқ деп даналардың айтқан сөзі бар екен. Шынымен де өмірдің әрбір сағатымыз ол біздің
бағалы Құдайдың бізге берген өмірі. Нұрфазил апай, сіз не айтасыз бұл жөнінде? Мысалы, мынандай ғой, жаңағы бірінші мүшел 13 жас дедік, одан кейін 13 жас енді бұл жаңағы сәбилік кезеңнен ер жету кезеңі дедік. Одан 25 жас бұл керемет енді адам өміріндегі ең керемет кезең дедік. Енді мен ойлаймын, осы кезде жаңағы сәбилік кез бен осы кездің аралығында адам көп нәрседен қорықпайды. Оларда қорқыныш деген ондай үрей деген болмайтын да шығар. Одан кейін барып 37-де жаңағы мүшелге кірді деген кезде ода жауапкершілік артады. Жаңағы барлық жағынан толысқан, өмірге деген көзқарасы өзгерген, барлық жағдайды біледі. Сондай кездерде оның бойында қорқыныш үрей болатын шығар. Мен осы жаста жаңағы өтіп кетем ба, маған бір қауіп-қатер төніп қала ма деген сияқты. Негізінде өзі былай қарап отырса, көбінесе адам өмірден де осындай жастарында озып жатады ғой. Оның да бір өзіндік сыры бар шығар. Байланыстыратын. Yeah, бірақ байқап қарасаңыздар, жаңағы қауіп-қатер, жаңағы өлім-жітім, апат дейміз әртүрлі, осының барлығы бір расымен де мүшел жаста келетін сияқты. Әлде жаңағыдай адамның бір жаңағыдай қалай айтсақ екен, соған бір сенгеннен бола ма, жоқ әлде расымен де сондай дүниелер мүшел жаста орындала ма? Жоқ, кейбір мәселелер өзі сәйкестік пе? Иә, сәйкестік, тағдырдың несіне қарай сәйкестікке түседі. Бірақ адамдар соны жорамалдай керек, ойлай керек, осы нәрсе деп осыған қарай итермелеп апарып қояды ғой. Мысалы, кешегі кезеңде бізде аққулар, тырналар деген мына қабірдің басына апарып, Шымкентке, жаңағы не жаққа, Түркістанға Ахмет Ясауи бабамызға апарып жүрді. Сол кезде талай кісілер келіп бізге айтты, менің әйелім шынымен де сол жаққа жүкті болып келді. Оған не айтасыз, мен дәлелім осы деген сияқты. Мен айтамын, ол әйеліңіз көтермей жүрді, сол кезде сәйкес уақытына түсті. Сол үшін адам баласын жаңағы ішінен дұрыс айтасыз, адам не нәрсені ішінен армандаса, бұл да жаңа айтып отырмын, дұға ғой. Сол нәрсе орнатты, мен бәлеге Құдай сақтасын енді өйтіп нетудің өзі де дұрыс емес сияқты, меніңше ойлау да қиял қалуы. Демек оның барлығын ойға алып ойлай беруге болмайды дейсіздер ғой. Қымбатты көрермендер, дәл қазір кезекті екінші сюжетке берейікші. Экранға назар аударыңыздар. Мен 13 жасқа толам, яғни мүшел жас. Садақа беру керек. Және өзіңнің жақсы көретін затыңды біреуге беру керек. Қазақ халқы мүшелге көп мән береді. Бағы заманнан бері 12 жылды бір мүшел санап келген. Мүшел жылдар 12 түрлі жануар атымен аталады. Бірақ бұл санауда жаңылысатын адамдар көп. Оған себеп те бар. Алғашқысы 13 жас деп есептелгенімен мүшел арасы 12 жыл. Тағы бір мәселе, әр жыл қайыруда келетін мүшел жас мүшел жылмен сәйкес келмейді. Бірінші 13-ші болатыны, мысалы тышқан жылы туған адам, мүшел кіріп кетеді. Өзі айланып келгенде 13 жыл болып қалады. Тышқан, тер, барыс, қоян, ұлу, жылан жылы, қой, мешін, тағы, ит, доңыз деп тышқан келгенде 13. Мүшел 13 жас. Сонан 13 жас мүшел қортыла береді, қортыла береді. Сол жаңа болады, сол жаңа мені 13 жас. 13-ке 12-ні отын, 25, 25-ке 12-ні отын, 37, оған 12-ке 49, 10-12, 61, 73, 85, 97, 79, ылғи мүшел жастар осы. Адам сенім деген болады. Мысалы, сіз мүшелге сендіңіз ғой, өте сенімді ұқыпты болу керек. Деректерде мүшел сөзі қатар деген ұғымды білдірген. Мүшел жылы сол адам үшін қатерлі жыл болады деп есептеген. Соған байланысты жаратылыстан тыс тұрған күштерге жалбарынып, құдайы беріп, қан шығарып, мүшелден аман есен шығу үшін деп, сол адамның қимас киімін және матадан жыртып, жарлы жақыбайларға таратылады екен. Осы жаста мал сойып, Құран оқыту да мүшелден аман есен шығып, ұзақ өмір сүріп, бақытты болу үшін істелетін ырым екен. Бұл ырым тыйымдар қаншалықты рас? Хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Енді сюжетте көрсетілген ырым тыйымдарға нақтырақ тоқтала кетейікші. Жаңағы мал сойып, садақа беріп, енді жаңағы жақсы көретін киіміңді, не болмаса бір затыңды беру деген енді барлығы бұл дүниені білетін шығар. Кейбіреулері жаңағы айтып жатыр, мал сойып, иә, садақа береді кәдімгідей деп. Мүмкін жаңағы киімнен қарағанда осындай дүниелерді істеуіміз керек шығар. Жалпы құрбандық деген сөз өзі араб тілінде қаруба сөзінен шыққан, жақындау деген мағынаны білдіретін араб тіліндегі сондай сөз. Бұны енді біз тарихтан білеміз. Жаңа Ибрахим пайғамбардың баласын құрбандыққа шал дегенде, ол иә деп Алланың бұйрығын орындауым керек деп барған кезде Алла Тағала
оның ниетін қабылет етті, жаңа құрбандық шалам деген ниетін қабыл етіп, оған жаңа жаннаттан қойды түсіріп берді, деп келеді тарихта, ол ақиқи болған жағдай. Міне, сол себептен де пайғамбар сасам, адам өмірінде ол құрбандықтан басқа шалынатын құрбандықтардың түрлері бар ажы. Ол нәзір құрбандық дейді, енді біреу жай садақа құрбандық. Адам мысалы бір келген бәледен қан шығарып жатады ғой қазақ даласында, ол бұрыннан болып келген нәрсе. Бір қан шығарайын осы отбасымның жаңағы отбасының аманшылығы үшін, аман өмір сүру үшін деген сияқты нәрселер. Енді ол айланып келіп жаңағы нәрсе ғой бұл. Жаңағы білдіру мақсатында осынша жасқа толған кезде әлбетте сіз сол жасқа аман есен жетіп жатсаңыз, отбасыңызбен бірге сондай жақсылыққа жетіп жатсаңыз, неге құрбандық шалмасқа? Неге бір қан шығарып Алланың жолына жаңағы садақа бермеске, неге жаңағы мұқтаж жандардың көңіл күйін көтеріп бір тойдырмасқа деген мәселе ғой. Сондықтан бұның дінде ешқандай әбестігі де жоқ. Әуелі дін оның мәселені қорғайды, құптайды. Өйткені садақа адамның өмірін берекеттендіреді дегенде сөз бар. Өйткені ілгергілерден, даналардан бір сахаба қатты кедейлік көрген кезде мешітке апарып садақа берген екен. Сонда баласы енді қанша күн аш қой, баласы аштықтан шаршап кеттік дегенде, осы аштық қиыншылық біздің семьямыздан кетсін деп мешітке барып садақа берген екен. Сонда жаңа садақаны баласы білмейді, барса жаңа мешіттің қызметкері не мен ашпын десе, менде бір кісінің қалдырып кеткен садақасы бар деп жаңа ақшаны беріпті қолына, баласының қолына, әкесі беріп кетіп отыр ғой. Сосын барып жаңағыны алып, жаңа садақаны алып үйіне келсе, әкесі оны мен берген едім, неге аласың оны, оны басқа адамдар алу керек, мұқтаж адамдар алу керек дейді ғой. Сонда пайғамбарымызға барайық деп айтады. Пайғамбарымызға барады сол кезде әкесіне тұрып, сен не үшін бердің дейді, мен отбасыма береке келсін деп бердім садақаны дейді. Соның баласына қарап, сен не үшін алдың дейді, мен қарным аш, шынымен де қиналып тұрмын дегенде, сенің ниетің қабыл болды, сенің алған дүниең өзіңе қалып болсын деп айтқан екен. Рахмет Мұхаммед аға. Қымбатты көрермендер, дәл қазір жаңағыдай бір бейне сюжетіміз бар екен, соған назар аударайықшы. Бүгін мүшел жас турасында бір жақсы әңгіме өрбіп жатыр екен. Мен баланың алғашқы мүшелі турасында біраз ой қоса кеткім келіп отыр. Бүгінгі күні біз кішкене ұмыта бастаған, өзіміз о бастағы негізінен сәл айырылып қалып қалған, алыстап қалған деуге болады. Бір төл дәстүріміздің бірі баланың алғашқы мүшелге кірген кездегі көрсетілетін құрметі, жөн жоралғысы. Бұрын бабаларымыз неліктен ұлы мен қызы алғашқы мүшелге кірген кезде міндетті түрде құрбандыққа қойын шалып, баласына су жаңа киімін кигізіп, балаға мүлдем жаңа сыйлықтар атап, оны үлкендердің қатарына қосуға ерекше мән берді. Енді ғалымдардың зерттеуі бойынша, өздеріңіз де білесіздер, тіпті аспан әлемі 12 жылда бір рет өзінің жұлдыздар орнын ауыстырады дейді. Юпитер 12 жылда бір рет жерді айналып шығады дейді. Демек, бала өзінің туған уақытынан дәл 12 жыл өткенде 13 жасқа аяқ басқан кезде, оның бүкіл ғаламдық өзгерістер, бүкіл жұлдыздардың әлемі де балаға әсер ететін көрінеді. Сондықтан да құрметті ата-аналар, құрметті ұстаздар, құрметті жасөспірім, қыз жігіттер, алғашқы мүшелге аяқ басқан уақыттан бастап, баланың өмірінде мүлдем жаңа белдеудің басталған, балаға басқаша көзқарас, басқаша әңгіме, бұрынғыдан гөрі жаныңызға жақындата түсу керек екенін, бұрынғыдан гөрі көбірек арқа сүйеуге болатынын, ойыңызды бөлісуге болатын үлкен шаруалардың шетін сеніп тапсыруға болатынын дәл осы кезден бастау керек екен. Бұл бізге видео арқылы байланысқа шыққан әріптесіміз Гүлбағыш Бостан болатын, Қазақ радиосының журналисі. Ол кісі бірнеше жылдан бері осы алғашқы мүшел туралы зерттеп, оны бір жұлдыздармен байланысы бар екенін жаңағыдай зерттеп жүрген кісі екен. Енді хабарымыздың аяқталуына бірер минуттар қалды. Хабарымызды қысқа да нұсқа бір ауыз сөзбен қорытындыласақ. Әлбетте, мүшел деген былайша айтқанда мүшел уақыттарда ол қай бір мүшел болмасын, адам өзінің орнын, деңгейін, дәрежесін бағалай білсе, осы дұрыс болады ғой деп ойлаймын. Мен де солай ойлаймын. Яғни әрбір адам өзінің жаңағы мүшеліне келген кезде артына қарап, өзіне есеп беріп, өзінің жүрегінде сол жасқа келгенге дейін қандай сенімділік болды, соны арттыра түссе.
Рахмет сіздерге уақыт бөлдіңіздер. Қауіп қатерден де бәрінен де аулақ болды деп ойлаймын. Иә. Рахмет уақыт бөліп келгендеріңізге алғыс білдіреміз. Қымбатты көрермендер, осымен біздің хабарымыз аяқталды. Тек аман саулықта жүздесейік.